Армстар Стар достар, қадірменді көрермендер, назарларыңызды Астана футбол лигасы ойындары және бүгінгі кездесетін қос команда бірінші лига әдеттегідей Инсар Имран және Жусан Мобайл командалары. Өздеріңізге белгілі Жусан Мобайл командасына қарсы қарсыластар жасыл жейдеде ойнайды. Ендеше керемет тартысқа толы ойында көреміз деген сенімдеміз. Допты алаңның нүктесіне қойып, мінекей жігіттер ойында. Өтін шығармыз. Қазір неке сол қапталдан қарымта шабуылға 38-ші нөмірдегі ойыншы Богдан Новиков шығып келеді. 22-ші нөмірде Рахмет Олаев бар екен айтайық. Сол қапталда Асықпай қазір Инсар Имран ойыншылары доп ұстайды. Кері қарай қайтарады. Сол қапталға 22-ші Рахмет Олаев орталық арқылы тағы да қорғанысқа. Топты Асықпай өз еріктерінде сақтай алады жігіттер. Орталық шеп бірден іске қосуы тиіс және итеріп қалды. Тәртіп бұзылды. Тәртіп бұзылған төрешін алдында болған жағдай. Сондықтан барлығын бақылаған қарып тұр. Стандарт сәтті қалай пайдалана алады жігіттер. Көрейікші қазір топты нүктеге қойды. Бірден қақпаға соққа бақтауы да мүмкін мұндай сәттерді білесіздер. Инсан Имран ойыншылары қазір көрейік. Соққы және қақпадан жоғары ұшты. Өте қауіпті болды шынында да, иә. Соққының жылдамдығы жақсы. Қақпашы бірінші нөмірде. Жусан Мобайл командасының ойыншысы бұл Евгений. Сонға қарай алдыға қарай орталықтан. Нитамаша Николай жетеді. Николай Жұмахан. Жұмахан алаңның ортасына кірді және соққы. Қақпашы. Амиров Ислам, браво. Керемет қайтарды. Тағы да мүмкіндік. 6-шы нөмірде өнер көрсететін бұл жерде Никитая қорғаныста. Асықпайды. Никитаға береді Рахмет Олаев. Жаңа бір мүмкіндіктерді қарастырып көрмек. Рахмет Олаев. Богдан оңға қарай. Сәтсіз болды. Алаң жегінен алға қарай асырады. Әуедегі доп. Кеткізіп берегеді. Ай-ай-ай, кедергі қазір бұл жерде. Кедергі келтірді. Прессинг көрсетті. Қазір қақпашы. Топты бірден қосады, оңға талға пас. Жаңа бір мүмкіндіктерді бұрысы келеді. Николай, Никита. Никита орталық арқылы, Богдан. Богдан, тюрбірді және гол бола ма? Жоқ. Бір қарағанда голға ұқсап кетті, абырой болғанда. Евгений жетіп үлгерді допқа. Жұмахан тепті мінекен қақпашыда қайтарды. Кезек-кезек екі командада бір-біріне соққы бағыттауда. Бір-біріне бағыттаған соққының бәрі қайтарып жатыр қойылыпсыздар. Қазірге сауатты деңгейде ойын көрсетуде. Қазір мінекей жаңа бір мүмкіндіктерді шетін шығарып Инсар Имран ойыншылар шығып келеді орталықтан. Солға қарай пас, оңған ат арқылы. Қорғаныс шебінде ойыншылар тұралап қалған қазір. Қақпашыда қосылып жатыр көріп отырсыздар. Иә, ойындар жақсы. Орталық Богдан. Ай-ай-ай, топтан айырылып қалды Жұмахан. Жұмахан Асанбек қазір сол қанаттан бір ойыншыны алды да және қақпаға тебеді. Гол! Есеп ашылды. Осылайша Жусан Мобайл командасы өз мүмкіндіктерін сәтті түйіндеді. 0-1. Жусан Мобайл осылайша көзге түсіп отыр.
На втором поле счет матч открывает игрок команды Жусан Мобайл ДКБ под номером 77 Жумахан Асанбек. Міне, Инсар Имран ойыншыларға айтбау жиғанша есепті бірден теңестірді. Бірде бір. Ле, өте жылдам соғылған гол. Әдемі қима ракеттерден кейін өте керемет мүмкінді көрсете білді. Счет матча сравнивает игрок команды Инсар Имран под номером 38 Новиков Богдан. Счет 1-0. Я құрметті көрермен, қайырлы күн. Қазарлармыз Астана футбол лигасы. Біз сіздермен белгілі септерге байланысты қазір ойын ортасына қарай қосылып отырмыз. Бұл бірінші тайм, есеп 1-1. Жусан Мобайл Инсар Имран арасындағы ойын өте керемет деңгейде басталды. Қазір мінекей топты тосып сәтінде Инсар Имран ойыншысы мүмкіндігін жіберіп алды. Алдыңғы шетке қарай пас. Қорғаушылардың барлығы өз орнында. Қабылдайды. 16-шы нөмірді әдеттегідей өнер көрсететін бұл жерде білесіздер. Негізгі ойыншылардың бірі болатын. Шабуыл шебіне шықты және добын көтереді. Я төрешінің сықырғымен бастауы тиіс міндетті түрде. Әуелеген доп Богдан. Богдан айтамашы. Кері қарай қайтарады. Қақпашы. Сол қаптал арқылы. Әуедегі доп. Тамашы сәт бар және. Шетінші нөмірдегі футболшы көрдіңіздер қазір жан таласа, жан алса қазір барын салып жатыр. Инсар Имран ойыншысы хаттамада атын жазбаған екен енді. Көрейік, Богданға пас. Жусан Мобайл шабуылда. Көреміз. Тағы да өтпеді. Қарымта шабуылға қазір керісінше шығып келе жатыр. Оң қапталдан айтартып алып қойды Жусан Мобайл. Ақсұлтан алаңға тыңнан қосылған ойыншы. Я жалпы Жусан Мобайл сапында негізі құрамда ойнайтын жігіттер жетерлік. Мәселен, деңгей жағынан да жалпы үлкен футболды ойнап жүрген жігіттер бар әуесқой деңгейдегі. Мәселен, Ақсұлтан, және де Әділет, As the Family намысын қорғайтын ойыншылар. Жусан Мобайлды алдыға сүйреу үшін бүгінгі ойында барын салады бұл жігіттер. Әуелеген орталық қапы аз. Көреміз. Өзара мүмкіндіктерін көрсеткісі келеді. Оңған ат арқылы Әділет және Әділеттің бағыттаған соққысы
қиыс кетіп қалды өкінішке қарай. Әйтпесе жақсы бір шабуылды өрбіткен еді. Қақпашы алдыға қарай тосып алады және итеріп тастады. 21-ші нөмірдегі Николайға енді тәртіп бұзғандығы үшін төреші ауызша ескерту немесе сарыға ұсынуы тиіс, иә, ауызша ескерту берген екен. Көрейік. Допты нүктеге қояды. Төрешінің ысқырығымен бастауға болады, қазір көрейік. Стандарт. Сол аяғымен бірден бағыттайды. Бұрышта ма? Никита. Кері қарай қайтарады. 22-ші нөмірде Рахметоллаев. Рахметоллаев. Никита. Пас беру керек енді. Оң қанатқа пас және соққы. Аут. Топты алаңның ортасында мінекей 5-ші нөмірдегі ойыншы Сәкен оңғыласын, иә. Негізі қорғаушылардың бірі Жусан Мабайл сапындағы. Тағы да мінекей Асанбек таласқа түсетін еді. Жусан Мабайл қорғаныста 45-ші нөмірде бұл жерде Нұрдәулет бар және соққы. Тағы да Жұмаханның тарапынан оған қарсы ешқандай тәртіп бұзылған жоқ дейді. Қарымта шабуылға шығар сәтте тағы да Инсар Имран ойыншылар қателесті. Қазір енді ауттан допты қосады. Сәкен оңғыласын. Сәкен оңғыласын. Бір Құдай қолдасын деп жаңа шабуылды бастап жіберуге әзір. Айтамаша қандай керемет бас. Сәкен оңғыласын әдемі тосты. Және қорғаушылар оны мінекей теуіп тұрып шығарып тастады. Көрейік. Әділет. Әділет тәртіпсіздердің ашылуын өтінеді. Солға қарай. Жусан Мабайл ойыншылары допты елік етіп мінекей жаңа бір мүмкіндіктерді көрсету үшін шабуылға аттанады. 5-ші нөмірдегі ойыншы қиып тұрып пас жеткен жоқ, бірақ қарымта шабуыл. Алаңның ортасынан солға қарай өткізгісі келген Рүстемов әділет өзінде сақтады. Рүстемов сол қанатқа пас қақпа маңына жақындауда және алаң жерінен доп қазір қосылады. Жұмахан Асанбек пас және соққы болады, бірақ қайда тепті, мынау қайда тепті. 21-ші нөмірде Николай. Қақпа бір жақта, өзі бір жақта. Бұрыштама. Әділет орындайды. Әуелеген пас. Кеудеге тосады және соққы қақпа бағаны. Жұмахан өте қауіпті. Пас алмасу Жусан Мабайлға қарсы қазір осы кезде тәртіп бұзылды, иә, аяғына ойнаған екен. Стандарт. Нұрдәулет тұр нүктеде. Нұрдәулеттің жанында әріптесі Хамзин Дархан бар. Нұрдәулет өз тепкенді жөн санады және солай істеді, бірақ қақпадан жоғары кетті енді. Алаңның жегінен алдыға қарай асырады. Қабылдайды допты. Хамзин шығарып үлгерді. Бізде бірінші таймның аяқталуына әлі де болсын 5 минут уақыт бар. Аталған уақыт бөлігінде енді Имран ойыншылары не істей алады екен, тамашалайық. Алдыға қарай пас, әріптесі ашылды, допты тоқтатады. Аут. Пас. Қақпаны қазір көздеуге ниеттенген Рүстемов. Өз аймағын алыстатты.
Инсар Имран қорғаушылар ұстайды. Бұл жерде 8-ші нөмірде Меке Алиби. Алиби Меке. Тыңнан қосылған ойыншы. Алаң жегінен кері қарай қайтарады. Оң қаптал арқылы ұстайды. Көрейік. Орталыққа. Айтамашуа Меке. Қақпаш Евгений қайтарды. Рик. Әуелеген пас, баспен соққа. Ақсултан төбеге шырып жіберді. Қақпашы әуелетеді. Асықпай ұстауға мүмкіндігі бар еді. Алиби Меке. Әртпесі қыспақ қалып жатыр оны. Алдыға қарай пас. Ақсултан. Топты өте көп ұстаған, я. Топты ұстай алмады жөнді. Қақпашы. Богдан. Богдан ой керемет айналып өтті. Оңласына және солға қарай пас. Ай-ай, бұрыштама доба. Міндетті түрде орындайды. Тағы да стандарт. Қабылдайды. Оң қапталға. Тамаша мүмкіндігі бар. 5-ші нөмірдегі ойыншы өз аймағынан шығарып үлгерді. Қақпашы. Қақпашын істейді қазір асықпай қабылдайды. Солға қарай пасын береді. Өзара мүмкіндіктерді қарастыруда. Алыстан соққы. Қақпашы өз қолын ала білді. Алдыға қарай шығарады. Бос қақпа. Қазір соғу керек енді қайда жүр. Ақсұлтан. Міне Жусан Мабайл ойыншылар өзіне келген мүмкіндіктерді пайдаланбады. Екі гол еді мына жерде, шынында да. Екеуінде де 100% гол соғатын мүмкіндік еді. Әттең саң соғып қалды. Алаң жегінен Инсар Имран ойыншылары қателесті. Сәкен оңласын. Оған қарсы тәртіп бұзылған. Стандарт. Оңға қарай пас. Қабылдайды. Әуелеген доп. Тағы да ойыншылар өз аймағын алыстатуды көздейді. Көрдіңіздер. Пас. Тағы да аутта шығып кетті. Ой, тамаша гол мінекей. Жусан Мабайл екінші голдарын соқты. Бірінші таймның аяғына қарай сәтті өнер көрсеткен жігіттер осылайша тамаша мүмкіндікті көрсетті, пайдаланды. Құрметті көрермен, бірінші таймның аяқталуына саналы секунд бар. Есеп 1-2. Жусан Мабайл алдыға шықты. Я, Инсар Имран екінші таймда бар күшін жинап ойнауы тиіс. Қазір көреміз қорғаныстан. Орталық арқылы пас, қақпашы өз қолында сақтайды. Және бас төрешінің сұқырғы шалында. Есеп 1-2, бірінші тайм аяқталды.
Құрметті көрермен, ойынымыз екінші таймын бастаймыз. Бірінші ойын кезеңі бойынша есеп 1-2. Жусан Мобайл жақсы өнер көрсетіп, ойынның бірінші ойын кезеңінің аяқталар сәтінде алға шығып кетті. Ал енді көрейік. Инсар Имран ойыншылар есеп теңестіре алады ма? Қорғанысқа қақпашы әуелетеді. Және оны мінекей дайын тұр ойыншы ұстап алуға. Тамаша. Енді жалпы бірінші таймды біз айтатын болсақ, екі команда да бір-бірін ара тұра шабуылдарға шықты. Және оны сәтті пайдаланған Жусан Мобайл болды көбінде. Басымдылықты да допты да осы Жусан Мобайл жігіттер ұстаған еді. Инсар Имран, Богдан алаңның ортасында пасы өткен жоқ еді. Бірақ қарсыласқа тиіп неке әрпесіне келді. 99-шы нөмірде Төленді Данияр, солға қарай Богдан. Және Ақсұлтан қараңыздар жақсы прессинг көрсетуде шабуылшыға қарсы. Алаң жегіне мінекей инсарлықтар қосты, асықпай қабылдайды Никита. Сәкен оңласын допты ауыттан алға қарай асырады, және Нұрдәулет оған үлгермеді. Осылайша Жусан Мобайлдың екінші таймында бірден белсенді бастағанын байқап отырмыз. Әуелеген пас, кеудеге тосады, таласқа түсу керек, кері қайтарды. Сәкен оңласын, Сәкен. 2-3-тің арасына сытылып шықты. Солға қарай пас. 66-шы нөмірде Сергей Леонов. Жусан Мобайл әуелеген доп. Сәкенге қарай. Сәкеннің басына. Бірақ қорғаушы қақпашы барлығы бөгет жасаған екен. Қақпашы әуелетеді. Бірінші болып жетті. Не болды бұл жерде? Ойыншылар арасындағы текетірес, бір-бірдің эмоциясын ұстай алмай жатыр. Төреші екі ойыншыда ажыратып алды. Керек емес, сонда да сабыр сақтау керек. Алға қарай көтерілген доп. Қақпашы ұстайды. Орталық арқылы. Және не болды? Ескерту беріп жатыр ауызша екі ойыншыға да. Қақпашы алдыға қарай асырады. Кеудеге тосады. Сәкен оңласын. Және не болды? Не болып қалды? Тәртіп бұзылған екен, тәртіп бұзылды дейді төреші. Стандарт. 5-ші нөмірде Сәкен оңласын. Қақпаға бірден жерлет етепкен екен, Богданға тиіп кейін қайтты. Хамзин, ой керемет, сол аяғымен әдемі жеткізгісі келген, мүмкіндік болмады. Богдан, оған қарсы Сәкен, тәртіп бұзды, және сары қағаз. Және эмоция үшін тағы да ескерту беріп жатады, әйтпесе қызыл қағазмен жазалап жіберуі мүмкін. Сәкенге абайлап ойнаған жөн қазіргі сәтте. Енді Инсар Имран ойыншылары топты нүктеден тебеді, және Ақсұлтан алып шықты. Ауттан кері қарай қайтарады. Қақпашы солға қарай пас. Асықпай қабылдайды. 38-ші нөмірде Богдан. Богдан керемет өтіп келеді. Әртпес кедергі жасап қоюы мүмкін еді. Оң қаптал. Ай керемет.
Қазір басымдылықты алғысы келіп жатқан ойыншыларды байқап отырмыз біз қатардан. Оң қаптал. Жылдамдық керегі анық. Инсар Имран допты алғысы келеді. Ақсұлтан таласқа түсіп көрді, бірақ ала алмады. Қарымташа бұл. Оң қапталға Ақсұлтан өзі ұстады. Нұрдәулет. Тебеді және қақпашы қайтарды. Браво. Ерақ екінші соққыны қайтар алмады. Жусан Мабайл есепті бірде үшке ұлғайтты. Нұрдәулет. Бірінші тепкен добы сәтсіз болғанымен екіншісін қақпашы қайтар алмады. Мінекей нағыз жылдамдық көрсетті Нұрдәулет. Тамаша. Бірде үш. Қорғаныс қапас. Қақпашы. Қақпашы алдыға қарай жинап жатыр барлық ойыншыларды. Орталық шепке оңға қарай. Инсар Имран. Топты жақсы ұстау үстінде. Әуелетеді және. Сәтсіз пас. Паспен бағытталған. Қақпашы допты ойын нүктесіне қойды. Және әуелетіп қайтадан береді. Кері шығарып жіберуге тиіс. Сұлай ұстайды. Қақпашы. Қателеспеу керек. Барынша сауатты ойнаса дейсің. Алдыға қарай. Әдемі жеткізе білді. Көреміз. Оң қапталға. Богдан. Соққа. Қақпадан тым жоғары кетті. Богданның бағыттаған соққыларын байқап отырсыздар мінекей. Қақпашы. Қателеспеу керек. Тамаша сәт. Ай, білеки есеп. 2-3 ардақты ғайын қысқартып үлгерді Богдан Тамаша. Бағанадан бері жасап жатқан белсенділігім неге гол алып келіп отыр. Тамаша есеп. 2-3. Инсар Имран сапында Богдан дубль атанды. Қазір таласқа түсуде Ақсұлтан. Ақсұлтанға қарсы ешқандай тәртіп бұзылған жоқтай көрінген еді, бірақ төрешінің алдында болған жағдай, иә. Төреші барлығын бақылап тұр бұл сәтте. Стандартты қорғаныстан. Ақсұлтан допты өзі қосатын болады. Әуелеген пас. Қақпашы өз қолында ұстай алады. Сол қаптал қорғаныс шебі арқылы. Көреміз. Жаңа бір мүмкіндіктерді қарастырып көрмек сол қапталдан. Айтамаша Богдан. Әртеске жеткізді. Богдан хеттрик авторатын мүмкіндігі бар. Қой Хамзинге тиіп кетті. Енді қарымта шабуылға Жусан Мабайл шығып келеді. Және жейдеден ұстаған үшін сары қағаз беріледі. Міндетті түрде 16-шы нөмірдегі ойыншыға. Арқасында 7-ші нөмірлі жазылып тұр, бірақ 7-ші нөмірде біздің хаттамада толтырмаған аты жөнін біле алмай отырмын. Қазір енді стандартты Хамзин Дарханның өзі орындамақ. Жусан Мабайлға тағы да бір үлкен мүмкіндік теуіп көрді. Айтем Тамаша 21-ші нөмірдегі Николай. Николай Позняк жылдам жеткізі келеді алыстан. Соққыда бағыттады. Қақпашы қақпасын тастап тәуекелге барғысы келеді Богдан. Енді бір гол қалды жігіттерге. Бір-бірін түсініспей осылайша қателесіп жатыр. Асықпай қабылдайды. Өз аймағынан шығарып тастады тағы да. Ауттан лақтыруы тиіс. 11-ші нөмірде Хамзин Дархан бар. Хамзин Дархан. Пас. Ай-ай-ай-ай. Бұл жерде Сергей Леонов тебеге дайындалып тұрған еді. Құрметті көрермен, матчтың аяқталуына 10 минут уақыт бар. Аталған 10 минут уақыттың ішінде енді қандай өзгерістер болуы мүмкін? 2-3 деген есеп енді өзгерем десе, қазір енді өзгертуге тұрарлықтай. Қазір біз Инсар Имранның шабуылы ақырындап жақсы бағытқа өріп келе жатқанын байқап отырмыз.
Қақпашы. Орталық арқылы Богдан. Сол қапталға. Қарымта шабуылға шығуды көздейді. Оңға қарай. Және алаң жегінен доп шығып кеткен екен. Стандарт. Курик. Соққы Ақсұлтанға тиіп кетті. Қарымта шабуыл Жусан Мобайл жүгірмеді. Сәтсіз болды. Салмасу, топты қабылдайды өз елігінде, оңға қарай. Қорғаушыға. Жақсы мүмкіндіктерді қарастырып көрмек, оңға қарай. Алыстан теуіп көрді. Қиыс кеткен. Соққысы қақпашының. Енді асықпай қолын алып жаңа бір мүмкіндіктерді қайтадан бастап көрмек. Алдына қояды. Әуелеген доп. Таласқа түскісі келген асықпай қабылдайды. Шабуылға шығып келеді. Богдан. Пас және қақпаш өз қолына сақтап қала білді. Көрейік. Алдыңғы шепке қарай асырады. Тағы да алаң жегінен шығып кеткен екен байқадық доп. Алаң жегінен. Кері қарай пас. Орталыққа кіреді қазір. Сол қапталға. Тамаша. Жақсы бір мүмкіндіктерді қарастыруға ниеттенеді. Орталық шеп арқылы жеткізді. Богдан. Жылдан біліп алып кете алады. Ай-ай, сәтсіз. Бұрыштама добы. Пас. Үлгермеді тағы да. Үлгерткізбеді ойыншы. Аяғынан теуіп те қалған екен. Байқағандарыңыздай. Доп түсті көп ұстаудың қажет жоқ. Мұндайда бере салу тиіс. Алмасу, алыстан соққы. Әзірге сәтсіз болуда. Я құрметті көрермен, матчтың аяқталуына 4 минуттай уақыт қалған екен. Аталған 4 минуттың ішінде енді Инсар Имран ойыншылар есепті теңестіре алады ма? Қазір мінекей жаңа шабуылға шығып келеді. Оңға апталға пас, топты қабылдайды. 6-шы нөмірде Никита Богдан.
Ахбаш Гайтарда. Браво. Бұрштама доба асығу тиіс. Богданның өзі орындайды. Сол қапталдан тебе дәрттесі. Бірақ осы жолы қақпадан қиыс кеткен екен. 14-ші нөмірлі ойыншы бақыттап көрген еді. Қорғаушылар асықпайды. Өзінде сақтай алады. Қабылдайды. Қорғанысқа пас. Соққы алыстан қақпадан қиыс кетті. Әуелеген доп. Бірінші болып қақпашы өз қолын алады. Асықпай алдына қояды. Жаңа бар мүмкіндіктерді көруге. Тұрысуда. Қақпашы қазір өз мүмкіндікті қарап көрмек. Бұнау не деген техника және... Ох, пенальти және қызыл қағаз көрсетілуі тиіс бұл сәтте, иә? Қызыл қағаз қолмен ойнаған үшін және бұл керемет мүмкіндік. Пенальтиді орындайтын қазір Инсари Имран сапында құрметті көрермен ойыншы. Нүктеге 22-ші нөмірдегі Рахметоллаевтың өзі келді отыр. Қақпашыға браво. Және оған да сары қағаз көрсетілді. Керемет техника көрсетіп берді бұл қақпашы. Мінекей жеңіліп тұрған жерден тең ұпайға алып келді. Егер бұл гол болса. Гол міндетті түрде гол. Пенальтиден соғылды. 3-3. Ойынның аяқталар 2 минутында. Мінекей Инсари Имран ойыншылары нағыз қайсарлық таныта білді. Көрейік енді ойынның енді соңғы минуттары одан сайын тартысқа толы болуы мүмкін. Қабылдайды допты. Алға қарай асырады. 7-ші нөмірлегі ойыншы әртпесіне қалдырды Богдан. Богдан оңға қарай, соққы, пас еді мұнау, бірақ әріптесі жете алмаған екен. Алаң жегінен Богданға, Богдан не істейді, досты қазір керген керісінше қорғаушыға береді. Қазір шабуыл өткізіп жатыр. Байқасаңыздар, Инсари Имран ойыншылар басымды қалып алды, ойынның екінші бөлігінде. Допты жақсы ұстап жатыр, қазір енді жеңісті жұлып алып кетуі мүмкін бе? Көрейікші, өте қызыққа толы матч. Ауттан кері қарай пас қабылдайды. Никита әртесі Рахметоллаев оңға қарай пас алмасу сәттері санаулы секунд. Тебу керек енді және қақпашы сейф. Евгений жарайсың. Бұрышта ма? Ой, қалай өтіп кетті доп. Инсари Имран. Шүргі бөлі қайналып жар және қақпа бос теңісі жұлып алып кетті. Инсари Имран осылайша матчтың нүктесін қойды. Гол соққан ойыншы ардақтағайын Никита болды. Қандай керемет комбинация, қандай керемет қайсарлық. Камбэк мінекей құрметті көрермен біздің лигамызда осындай жағдайлар орын алды. Ендеше матч өз мәресіне жетті. Есеп 4-3 жеңіс Инсари Имран ойыншыларында. Второй поле закончился нашим командой Инсари Имран. Счет 4-3 в пользу команды Инсари Имран.